Бүкілдеріңізге сәлем, сіздермен мен Вампир Тока. Мен бүгін, короче, үйден көшейін деп жатырмын. Иә, сіздер, конечно, шок болып жатқан шығарсыздар. Қайтып мынандай үйден, иә, мен осы үйді көп уақыт бойы салдым, үйттім, бүйттім, бүкілін істедім да. Бірақ мен бір мәселе үшін мені бүйтіп миым алаңдатып тастады да. Бір ай болды осыны үйімді өшіремін ба, өшірмеймін ба деп. Өйткені осы бірінші қабатта бір бір деген дауыс бар. Сол дауыс мына ішінде, мен оның кілтін анда қалдырып кеткем. Қалдырып кеткем дегенде, мына ішіне қалып кеткен да. Мен осыны тауып ашқам. Ашқан соң анау мен жоғалтып аламын да, оказывается, ол оның ішіндегі төсектің ішінде болған. И потом мен оны білгем, сөйтіп қойып қойған ғой орнына. Сол ана ненің орнына, төсекке салып қойған ғой. Сол жақта, оказывается, қалып кетіпті. Еще мен бүкілін қайтадан басқан ғой сол кезде. Сөйтіп сол не істеп кетті. Сол үшін осының бүкілін жинаудамын. Конечно, сіздер де кішкене осынша неден кейін, поведениедан кейін, мен білмеймін, әлі күнге дейін шок болып отырмын, что мен көшейін деп жатырмын. Мен просто көшейін деп жатырмын. Әшейіннен әшейінге ойлаңдаршы. Бір не үшін, бірақ ол маған қымбат болатын. Ол осы үш щеголдан, үш кішкентай кішкентай балаларымның, короче, құпия несі болған ғой. Вот сол енді чемодандарды алайын. Бұл самый көп заты бар нәрсе ғой негізі, комната, этаж ғой. Сол үшін мынаны тез істеп тастадым, яғни тез неге қойдым. На самом деле ол бір сағат шығар оны істеу. Вот енді керек, керек емес, бүкілін істеп жатырмын. Че, әлі күнге дейін мен шок болып отырмын. Қайтып мен көштім. Ничего, мен бірақ қайтадан осы үйді салып, басқа үй істеймін әлде хотя осы үйді қайтадан істеп беремін. Ал енді мен айта салайын, маған ең ұнамаған үй осы жерден осы менің қызым комнатасы, үлкен қызымның, потому что слишком детский лау ма деймін да, детский лау ғой, детский ғой, короче. И вот енді әлі күнге дейін айттым, иә. Енді нағыз шокты. Жоқ, мен ойламадым басында, жоқ, көшпейтін шығармын осыған деп. Оказывается, көшейін деп жатырмын. Өзім де енді көзім жетіп отыр. Жоқ, негізі оның бүкіліне мен не істемеймін, бірақ мына жақтағы еңбектің бүкілі зая кеткеніне мен әлі шок болып отырмын. Мен осы 1000 сағат істедім ғой. Осы менің самый ең әдемі үйім болды. Ну ладно, ничего дедім, бәрібір де жаңадан үй сатып аламын. Как что менің үйлерім әдемі болып шығады, ең бастысы сол болды ғой. Ең бастысы үй маған ұнаса болды, и все. Енді бірінші этажға барып, бірінші этаждың заттарын жинай берейін. Білмеймін, енді әлі ойланудамын, бірақ уже ойланатын еш нәрсесі жоқ, жинап қойдым бүкілін. Так что ойланбай, тыныш бара саламын. Ал менің уақытшаға қандай үйде тұратынымды қазір айтамын, бірақ оны салатынымды бүгін салмаймын, потому что мен менде уже 4 минут өтсе де, мен бүгін салмаймын, өйткені памятім толып кетеді. Сол үшін, памятім толғаны үшін памятімді аядым да. Тек осы үйден көшумен үй таңдау ғана болды. Сол енді қандай үйде тұратынымды білесіздер ме? Міне, жоқ, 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 қорқып жатырмын, қорқып жатырмын. Жоқ. Ту, единственный үйімді құрттым. Ладно, қандай үй таңдайды екенмін? Үйді таңдадым. Енді сау болыңыздар. Басқа